Армыстар атамекен бизнес арнасында сауда алаңы бағдарламасы биржа жаңалықтарымен мен әнуар карбозов таныстырамын Кәсі индексі бір пайызға төмендеп 2441 бүтін жүзден қырық алты пунктке теңесті бүгін алты компанияның акциялары арзандап кетті мәселен Қазақ Телекомның құнды қағаздары 999 жүз немесе үш бүтін жүзден елу пайызға дейін арзандады қазіргі таңда бір дана акция бағасы 27501 теңгеге тең ал кейсел компаниясының үлестік қағаздары бір бүтін жүзден пайызға арзанда 1,640 тенге ел өте енді теңге көрсетті Айтайге түгерек, керек нары қалде болса, Қазақ болса қазақтелекомның акцияларын сатып алуын күтіп отырым астана Банк және қазминералстың акциялар бағасы бір пайызға төмендеді бүгін центр кредит банкінің құнды қағаздары төрт бүтін жүзден жиырма пайызға қымбаттап екі жүз сексен төрт тоқсан тиынға тең болды ал ерекшелігі бар акциялар бағасы екі жүз елу үш теңге тоқсан құрады биржа сайтында бүгін банктың ірі бір акционері байсейіт етифатты азаматтың қаржы орталығының акцияларын сату туралы ұсыныс айтқанын жариялады бүгін қаржы министрлігі кассеге 14 жылдық облигацияларын шығарып 20 миллиард теңге көлемінде табыс тапты енді қаржы нарығына келетін болсақ ұлттық банк бүгін базалық ставқа мөлшерін 9,25 бүтін жүзден пайызға дейін төмендетті пайыздық ставка дәлізі плюс минус 1 пайыз шамасында банк төрағасының айтуынша базалық ставканың осы менен осы жылға үшінші рет төмендеуі ресейдегі валюта нарығының құбылмалы болуы төл валютаға қатты әсерін тигізіп жатқан жоқ жағдай тұрақты бас банкирдің есебінше Бүгін валюта свопында көрсеткіш 13 базистік пунктке дейін артып 8 бүтін жүзден 69 пайызды құрады. Ал репо сегментіндегі кіріс 2 базистік пунктке дейін төмендеп 8 бүтін жүзден 56 пайызды құрады. Ұлттық банк қаржы несе саясатын жүргізуіне байланысты бір жадан тұс бәс саудаға апталық ноталарын шығарды. Олардың табысылыға 8 бүтін жүзден 57 пайыз, Бағаланған сомма 225 миллиард тенге. Алайда сұраныз көлемі 28 пайызға артық шығып, 288 бүтін онын 3 миллиард тенге Валюта нарығынан бірер ақпар, доллардың орташа бағамы 2 тенге 73 тенге артып, 330 тенге ек тенге тенгі болды. Сауда өлшері 15 пайызға азайды кешеге қарағанда нәтиже 186 бүтін онын 5 миллион доллар тұғырады апта басын төл валюта өз позициясын жоғалтумен бастады қазіргі таңда ел нарығы ресейдің валюта нарығын аңдумен отыр бүгін сауда сессиясы жабылар сәтте рубль долларға қарағанда екі пайызға арзандап кетті ал бренд маркалы мұнайдың бір баррелі бір пайызға арзандады Ресей рублі 5 тенге 24 тенге тенге, сауда мөлшері 55 бүтін онын 6 миллион рубл. Евра бағамы 4 тенге 20 тенге ғымбаттады, қазіргі таңда 1 евро 407 тенге 90 тенге тенге. Сауда мөлшері 252 мүн евра, ал иуан 52 тенге 47 тенге төңрегіне тұрақтады. Бүгінгі айтарымыз осы, саудаларыңыз сәтті жүрсін ағайын.